Карантин кезінде елімізде алкогольдік өнімдердің өндірісімен саудасы төмендеп кетіпті. Мәселен, былтыр 1-ші 90-да 2,5 миллион тонна арақ өндірілсе, бұл ол 1,5 миллионға қысқарып қалған. Оразай басталып, әрі той томалақ тыйылып, мейрамханалардан сөтін тапсырыста болмағандықтан ащы сусынға сұраныс айтарлықтай аз. Яғни қазақстандықтар карантин кезінде ішімдікке ден қойды деген жалған ақпарат болып шықты. Карантин күшіне еніп, тыйымдар тіршілікті тұсап тастағанда, ел азаматтары үйлерінде ішімдікке бас қойып, жаппай алкогольдік өнімдерді сатып алып жатыр деген ақпар желілерде желде ескен. Шын мәнінде олай болмай шықты. Наурызда төтенше жағдай жарияланғанда жұрт азық түлікпен қоса ащы сусынның да қорын көптеп жасақтаған көрінеді. Міне, сол тұста ішімдіктің саудасы біршама көтерілген. Бірақ мына сәуір айында, мамыр айында біз ойлап отырмыз, біздің есебіміз бойынша арақ өнімдерінің көлемі, сату көлемі азаяды. Себебі бүгінгі күнге дейін, 16 наурыздан бастап бүгінгі күнге дейін мына ресторан, кафе, барлар жұмыс істемейді. Ресми дерекке сенсек, тек қана арақтың өндірісі биыл 1-ші 90-да 14%-ға төмендеп кеткен. Мысал үшін, былтыр 1-ші 90-да 2 миллион 500 мың литр өндірілсе, 2020 жылдың алғашқы 3 айында бұл көрсеткіш 1,5 миллион литрді құрап отыр. Әрі сауда желілерде ащы сусындарға сұраныстың құлдырағанын айтады. Еліміздің төтінші жағдайға байланысты, қазіргі ораза айында алкоголь ішімдік продукцияларға сұраныс өте төмен болып кетті. 10-15% сатылым қазір азайды. Ал мәжілістің бүгінгі отырысында депутаттар қазақстандық алкогольдік өнімдердің сапасына алаңдайтындарын жеткізді. Елімізде ғана емес, атағы алысқа кеткен өнімдердің сапасы тым нашарлап кеткенін мәжілісменнің тілге тиек еткені сол еді, кенет микрофон үні өшті де қалды. Мәжіліс төрағасы мұны Рамазан айының құдіреті деп әзіл шынын араластыра пайымдады. Это не я, юрист. Это оттуда. Оразаның ішінде осындай теманы көтердіңіз. Ішімдік өндірісінің іркілуіне той томалақтардың да тыйылуы да кәдімгідей әсер еткен. Себебі мейрамханалардан тапсырыс мүлдем жоқ. Ащы сусын өндіретін компаниялар тығырықтан шығудың амалын да тапқан. Бүгінде басым көпшілігі денсаулық сақтау министрлігінің тапсырысымен залалсыздандырғыш сұйықтық дайындауға қажетті спирт өндірісіне ден қойған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының дерегінше алкогольден көз жұмғандардың саны бойынша әлем елдері арасында Қазақстан 10-шы орында тұр екен. Соңғы 100 жылдағы статистика тіпті қорқынышты, өйткені ішімдікке әуес әйелдердің саны еселеп артқан. Нұрғанан Томарұлы, Жаңалық Ахаш, Владислав Голубцов, КТК.